Достар, біз Дубайға келдік. Біз Астанадамыз. Таңғы сағат 8:30. Жарысқа бара жатырмыз. Мынау Саранда, Арнау, Еще ұйықтап мынау Нова Сити. Ұйықтап қалды паровозик. Жарысқа бара жатырмыз. Сәттілік, Ернұр. Құдай қаласа, бірінші орын алып, алтынмен қайтайық Шымкентке. Қазір біз кафе іздеп жатырмыз таңғы ас ішіп алатын. О, бургер дейді. Жүріңдер. Бургер жейміз ба азанмен? Иә. Может, не будет. Біздің міне таңғы асымыз келді. Ернұр, ана майды ашамай жатыр. Сөйтіп ашама не, Ернұр, майды? Қараңыздаршы. Достар, біз жарыс болатын мектепке келдік. Space School деген мектеп. Қазір регистрация өтеміз, сосын ашылуы. Содан кейін емтихан басталады уже. Бізге сәттілік тілеп қойыңыздар. Міне, жарысқа келдік. Қазір ашылуы болады. Біздің балалар ана жерде отыр. Мына мектеп күшті екен, ана жерде сырғанақ тұр, көрдіңіздер ма? Екінші этаждан сырғанақ түседі. Келгесін көрсетемін кейін бәрін аралап. We are proud to see so many talented students gathered here today. Let the competition begin. Welcome to HIPA National Round. Ай, сен түсіріп жатқан жоқсың. Көресің бұны қандай кішкентай екенін. Что там, братишка, ты как олимпийский мишка? Я медведь, люблю пердеть. Я медведь, люблю медведь. Я Достар, біз Назарбаев университетіне келдік. Жарыстан шығып, жауаптары ертең белгілі болады. Қазір видеоның соңында көрсетемін нешінші орын алғанымызды. Ал қазірге Назарбаев университетінің ішін көріп шығып жатырмыз. Мынау басты атриум. Атриумда тірі пальмалар бар, фонтандар бар, мынандай киіз үй стиліндегі әдемі кофейня бар екен. Мынандай қазақша жерде жатып кітап оқитын зона бар екен. Әдемі, иә? Барлықтарыңызға осындай керемет университетте оқуды тіледім. Главный атриум. Әлімтай сурет салып жатыр. Суға батырмай салады екен да, бірақ стакандарда тұр ғой. Су бар ғой. Ернұр сурет салып жатыр. Ернұрчик, не салып жатсың? Миллион смайлик. Қап қара смайликтер. Айсұлтан, сен не салайын деп жатсың? Кәні, бар, өнеріңді паш етіп жіберші. Біз университетеміз. Мен сияқты сала алмайды. Бетер қоңыр болды. Вау, мынаны точно сала алмайды. Мынау мән мағынасы өте терең сурет, картина ғой мынау. Артын қарасаңыздар, шедеврін, Айсұлтанның шедеврі, Ернұрдың шедеврі. Жаман қатты сурет салады бұлар просто. Мына Әлімтайдың шедеврі. Мен сияқты сала алмайды ешкім. Мен көрсетейін ба қалай салғанымды? Міне, тұр, міне, Айсұлтан алдында тұр. Міне, менікі мынау. Не салсам болады? Сағат жараттым ғой. Көп сағат жараттым ғой. Қиналып салдың ба осыны? Мен сізге топ теуіп жібердім, міне, сізді салған. Достар, мына жер Skywalk деп аталады. Бұл жатақхана мен университеттің арасын жалғастырып жататын аспандағы осындай аспалы көпір. Бұл студенттер далаға шығып жаурамау үшін, жатақханадан бірден университетке түсу үшін арналған. Ал оның ішінде үздік түлектердің суреттері және олардың биографиясы ілініп тұр. Бұл скайуолктар қазір былай былай кетеді әр блокқа қарай, әртүрлі цвет болып. Типа болған ау деймін бір жерге. Мына жетістікке жеткен сондай балалар нелердің, түлектердің. Достар, біз келдік үйге. Мынау біздің квартирамыз. Әдемі, детский. Күшті, иә, әдемі. Мынау зал. Бүйтіп көрсетейін да. Балкон. Ернұр, WhatsAppқа қосылсаң, ашылады. YouTube нені, Wi-Fi-ға қосылсаң. Мына балкон, балкон прям үлкен. Кәдімгі комната. Мына терезеден вид. Орналасқан жері, кстати, алау бар ғой, соның жаны. Прям жақсы жер. Ой. Аликоджи, аликоджи, аликоджи. Туалет, душ ішінде. Мынау спальня. Мына жерде үлкен шкаф бар. Уа! Күшті вообще. Душ. Туалет. Всё есть. Чек. Біздің заказымыз келді. Күтіп, күтіп, мына жер жаман қатты кешігеді. 10-да келді мағысы. Иә, е, видеоға түсіп жатырмыз ғой, Әлімтай. Қазір көреміз енді, қандай не келгенін. Маған екі пачка Суши. суши. Маған екі пачка Біз уже суши. күтіп, күтіп напитокті ішіп Маған қалдық. екі пачка суши. О, нормально более. Бағысы суши жем. Тағы суши бар. Ұйқымыз келіп кетті негізі, иә, уже аппетит қашып кетті. Түнгі 10 болды. Ернұр Еркін. А! Достар, біз жеті тандырды тауып алдық Шымкент, Астанадан. Тамақ ішіп жатырмыз. Ернұрчик, жаным, жеңісің құтты болсын. Алар асуларың көп болсын, құдай қаласа, алтынның бәрі мойныңда тұрсын, иншалла. Мынау саған сол көрімдік. Рахмет. Болсын, жаным. Алар Көрімдік жинап асуларың, жатырмыз. жеңісің көп болсын әрдайым. Көрдің ба, сабақ жақсы оқысаң, саған Онан көп да күшті бай болады. боласың. Ау. Бола пенальти, пенальти. Біз аэропорттамыз. Өзіміздің сүйікті Шымкентімізге қайтайын деп жатырмыз. Күн өте суық, қалың курткаларымызды киіп алдық. Рахмет, Астана. Как говорится, нам в тебе было хорошо, но дома лучше. Өзіміздің жып-жылы, ып ыстық Шымкентімізді сағынып кеттік. Бізбен бірге болғандарыңызға рахмет, достар. Құттықтауларыңызды комментарийге жазып кетіңіздер. Пока, сау болыңыздар.